Быйыл жылыту маусымы жылдағыдан әлдеқайда ерте басталды. Жылда 15-ші қазаннан бастап жылу берілетін, ал 9-ші қазаннан бастап көп пәтерлі тұрғын үйлерге жылу беру үшін тиісті хат жолданған. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және тұрғын үй инспекциясы бөлім басшысының орынбасары Қайрат Хабиев жылу беру маусымы алдында 1228 көпқабатты тұрғын үй сынақтан өтіп, дайындығы пысықталғанын айтты. Жалпы биылғы жылыту маусымына бөлінген қаражат құны 727 миллион 471 мың теңге. Сондай-ақ Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы Атырау өндірістік филиалының директоры Еркебұлан Кенжеғалиев өңір тұрғындарын жылу беру маусымы кезінде табиғи газды пайдалануда барлық қауіпсіздік шараларын сақтауға шақырды. Айта кетейік, бүгінде облыс тұрғындарының 99,8% табиғи газбен қамтылған. Жалпы апаттық тұрғын жағдайда тұрғындар диспетчерге хабарласып, телефон арқылы хабарласқаннан кейін өздерінен мысалы бөлмеде болса, үйдің ішінде болса, есік терезелерін ашып, иіс сезген болса, есіктерін ашып, ол бөлмеге адамдардың кірмеуі тиіс. Апаттық қызмет келгеннен кейін, манағы утечканы тапқаннан кейін, сол утечканы немесе жауып, кранды жауып, болдырмау жұмыстарын жүргізгеннен кейін ғана барып, тексеріп, рұқсат бергеннен кейін сол бөлмеге, үйге кіруге керек. Тұрғындарын тексеру, ол әр азаматтың өзіне тиесілі мүлік, қазір заңға сай ішкі құрылғылардың бәрін адамдар өздері жауапты. Жылу әр адамда, қазір автономды үйлер, қазіргі ауа райына байланысты жер үйлерді, қазірде мысалы кешкі кездерде газдың тұтынуы көбейіп келатыр, біздер оны агрессияны анализінен біліп отырық. Көпқабатты үйлерде бағанағыдай әріптесім айтқандай 9-нан бастап беріледі деп.